Қайырлы кеш, достар. Ревеню сестермен қайта қауышқанымызға қуаныштымыз. Енді күнделікті сағат 17:35-те шоу-бизнес жаңалықтарын жеткіземіз. Эфирде мен Анара Батырхан, әуелі керемет жаңалықтан бастағым келіп отыр. Ревеню 2 қыркүйекте Алматыдағы орталық стадионда өтетін Кок студия фестивалінің басты ақпараттық серіктесі. Күздің ең ауқымды музыкалық мерекесінде өнер көрсететін әртістер біздің студия қонағы болады және фест жайлы қызықты сюжеттер күтіңіздер. Ең бастысы сатылымда жоқ билеттерді сыйлайтын боламыз. Бүгінгі бағдарламада көретіндеріңіз. Садрадинның концертіне шетелден келетін құпия жұлдыз кім? Қанша дегенмен енді қобалжу бар. Хитменнің көңілін күпті етіп жүрген қандай жайт? Қазақстан мен Оңтүстік Корея баламасы жоқ романтикалық реалити-шоудың тұсауын кесті. Это первый проект именно телевизионного формата, созданный совместно с Кореей. Тізгін Санжар Мәдиде актер ғашықтарды табыстырады. Бүгінгі Ревенюз қонағы хитмен Аха, әнші Аишаның жүрегін қалай жаулады. Устазы Джахалип олардың тойына қандай сый жасады. Бұл сауалдардың жауабын сәлден соң Аханың өзі айтады және өзі хедлайнер болатын Кок Фестке 2 билет сыйға тартады. Садрадинді іздегендер оны студиядан табады, себебі әнші алғашқы жеке кешіне дайындықты қызу бастап кеткен. Жанды дауыс, оркестр, жаңа репертуар, артылған міндеттің жүгі жеңіл емес. Сонымен Садр солдаут жасай ала ма? Концертінде қонақ болатын шетелдік әнші кім? Сымбат Сағындық біліп көрді. Бүгін бізде нағыз эксклюзивті кадрлар Садрадин 9 қыркүйек күні Алматы аренада өтетін концертіне оркестрмен бірге дайындығын пысықтап жатыр. Садрадиннің концертіне 2 аптаға жетер-жетпес уақыт қалды. Тығыз жұмыс кестесі алқымнан алған дедлайнға қарамастан күнде оркестрмен дайындық. Әнші қорқып та қобалжып та жүргенін жасырмайды. Дайындық өте қызу екенін көріп тұрмыз. Жалпы ішкі толқынсың, әсерін қалай? Рахмет біріншіден келгендеріңізге. Қазір енді басталады дайындық. Қанша дегенмен енді қобалжу бар. Қазір барлық жұмыстардың барлығын жинастырып, осы тек қана дайындық концертті. Тойдың боларынан боладысы қызық Садрадин соңғы күндері студияда қонып жүр. Күніне дайындыққа қанша сағат уақытыңды жұмсайсың? Мысалы, қазір сағат түнгі 9. Түнгі 9, шамамен түнгі сағат 1-ге дейін осы жерде боламын. Одан кейін сағат 1-ден таңға дейін студияға барамын. Ән жазуым керек. Концерт билеттерінің сатылымға шыққанына 2 аптадан аса уақыт өтті. 12 мың орындық Алматы аренаның лық толар түрі бар, себебі сол аутқа сәләк қалып тұр. Билеттің сатылымы жағын бақылап отырсың ба? Иә. Қалай болып жатыр? Рахмет, шүкір, жақсы. Түріне қарсам бәрі өтіп, сондай дұрыс орын жатқан сияқты, иә? Иә. Садр кеш барысында осы уақытқа дейін еш жерде жарияланбаған, релиз алмаған тректермен тыңдарманын тәнті етпек ниетте. Бұл жалғыз тосынсы емес. Концертте Ресейден, Қырғызстаннан келетін әншілер болады дедің, танымал әншілер. Аттарын атап айта аламыз ба? Олар афишада да жоқ. Иә, жоқ, оның атын айта алмаймын, себебі келген көрермендерге бір қызық болып қалсын деген оймен. Көрген кезде концертте барлық. Романтик жігіт Садрадин әлі сүйіктісін жолықтырған жоқ. Дәл сол сияқты жүректері жалғыз жандарды жұптастыратын жобаның кеше тұсау кесілді. Қазақстан мен Оңтүстік Корея бірлесіп, менің жүрегімнің соғысы атты баламасы жоқ реалити шоу ұсынды. Жүргізушісі Санжар Бәди. Бірге танысайық. Менің жүрегімнің соғысы реалити шоуының авторлары Big Ocean A&M компаниясы бұған дейін де талай сәтті жобаны жасап үлгерген. Біздің киногерлермен таспалаған ортақ дүние бизнес по-казахски в Корее Қоянбаевтың ең көп касса жинаған франшизасы. Бұдан бөлек компания қазақстандықтармен бірігіп «Восьмая ночь» картинасын түсіргене туынды Netflix платформасында көрсетілгенді. Бұл Қазақстан мен Корея бірлесіп жасаған ең алғашқы диджитал бағдарлама. Осыған дейін Қазақстанда екі елді байланыстыратын мұндай жоба болған емес. Корейлік рецептмен қазақстандық қоспалармен жасалған романтикалық реалити шоу. Сондықтан біздің мақсатымыз адамдарға махаббатын тауып беру. I'm dancing around my living room. I get drunk on the thought of you.
Расында бұл жобаның баламасы жоқ. Алғашқа таспалаған Корея болса, біздің тарап қазақстандық көрерменге лайықтап ұсынып отыр. Реалити-шоуда қатысушылардың қолына жүрек соғысын есептейтін арнайы смарт-сағаттар тағылады. Бұл олардың сезімдерін сөзсіз, іс-әрекетсіз-ақ айқындайтын құрылғы. Жобаның ерекшелігі де осы. Это тоже идея из Кореи. Бұл Big Ocean A&M компаниясының директоры Ким Се Хван Мырзаның идеясы. Ол қатысушылардың жүрек қағысын тексеріп көрейік деді. Осы смарт-сағаттың арқасында көрерменге шоу түсініктірек болады. Қатысушыларды ғана емес, жүргізушілерді де таңда оңайға соқпаған шоу тізгінде Санжар Мәди, Камила Асылова, Яна Чигалькова. Вы знаете, так как это... Бұл менің алғашқы жобам. Мен қатты қобалжыдым. Аяқ қолым дірілдеді. Бірақ менің әріптесім Санжар Мәдидің арқасында бәрі қолымнан келді. Себебі ол маған көп көмектесті. Жоба қатысушыларының іс-әрекетін сыртынан психолог Яна Чигалькова бақылайды. Ол ғашықтардың сезімдеріне баға беріп отырады. Біздің қоғамда еркіндік болғанымен жастардың бір-бірімен танысуы қиын. Сондықтан бұл жоба бірінші қадам жасауға қысылатын адамдарға қажет. Менің жүрегімнің соғысы жобасында 18-30 жас аралығындағы 10 қатысушы, 5 ару өзіне ұнаған серіні, ал 5 жігіт жүрегінің қағысына әсер еткен бір сұлуға сезімін білдіруге тиіс. Жобаға қатысуды қалап, өтініш білдіргендер өте көп болды. Қатаң іріктеуден өттік. Осындай ауқымды бағдарламаның бір бөлшегі болғаным үшін бақыттымын. Менің жүрегімнің соғысы реалити-шоуы 1 қыркүйектен бастап онлайн платформада қол жетімді. Жобаның жаңа саны әр жұмада шығып отырады. Бір жарнамадан оралдық, үзіліс барысында студиямызға қонағымыз да келіп жайғасты. Какая ты красивая, зачем такая милая. Менің сүйікті әндерімнің бірі. Түсінген шығарсыздар, бүгін студияда бізде музыкалық чарттарда көш бастаған «Какая ты красивая», «Закрываю глаза», «Инсомния» сынды хит-тректердің орындаушысы әрі авторы, музыкант Аха Ахмет Үсербек. Осылай айтайын ба? Аха, студиямызға қош келдің, сені көргенімізге шын жүректен қуаныштымыз, сағынып қалдық сені, көңіл күйің қалай? Жақсы, Аллаға шүкір. Көрсетпегелі де көп болдыңдар. Иә, біраз болып қалды. Енді сенде талай жаңалық бар, құсыңды қолыңа қондырдың. Құдайға шүкір. Аллаға шүкір, құттықтаймыз. Осыдан бір жыл болып қалды ғой деймін, бір жыл бұрын саған айтқан болатын. Енді қашан той деп, иә? Бұйырса жақында деп жүріп, мінекей осындай үлкен дүркіретіп той жасадыңдар. Тағы да құттықтаймын. Енді бұны кішігірім деп айта алмаймын енді, Аха. Меніңше енді сен ең бақытты күйеу жігітсің. Құдайға шүкір. Жеке өміріңнен бөлек шығармашылығында да жаңалықтар жетерлік. Мәселен, Coca-Cola брендімен коллаборация жасандың. Да. Ми Амор трегін шығардың. Композиция арнай жазылды ма? Қалай болды? Негізінде бір жақсы өлең ойымызда болған. Ол өлең біз өзіміз ойлайтын тұғымыз. Мына өлең мотиві, настроениесі неге келеді екен өзі деп сонымен білмеймін. Күндердің бір күні Құдай өзі жіберді ғой жұмыс. Сонымен контракт болып Кола келген кезде қарадық, көрдік, істей аламыз ба, күшімізді көрейік дедік. Қолымыздан келе ма, немесе тәпләп жасаудың қажеті жоқ деген секілді. Сонымен кесем, сол трек есіме түсіп кетті. Осы тректі деп келтіріп, қайтып басынан жасап, оны қайтып жазып, тексеріп келтіріп, сонымен Ми Амора шықты Кока-Коламен. Шынымен де Ми Амора трегі кәдімгідей Кока-Коланың вайбына өте тамаша келеді. Клипі де сондай. Біз қатты іздедік, біз өте қатты іздедік, біз отырып алдық. Мен өзім коллегаларымда не даст соврать дейді ғой, өтірік айтқызбайды. Біз ұзақ іздедік, біз отырдық, қайтып жаздық, алып тастадық, сонымен басқа бір өлең жазып көреміз, келмейді настроениесі, но болмайды. Бұл Кока-Кола настроениесі. Кока-Кола қалай бізде, немесе қыста, немесе жаз ғой. Праздник нам приходит, поп келеді, немесе жазда бәрі деп футбол ойнап бірдеңе істеп, сондай секілді ойнадық та, атмосфера керек, сол атмосфераны берейік деп. Ми Амораның атмосферасы сондай джаз, пляж, море, сондай жеңіл болып та, соны жасап көрейік дедік. Өте сәтті шыққан туынды деп айтсам болады. Енді негізі сенің әндеріңнің Аишаға арналатынын білеміз, иә? Ми Амораның да есі келіншегің ба? Ішіндегі мағынасы ма, иә? Онда айтады ғой анау, ерлі зайыптылардың арасында бір өзі қызу романтика болып тұру керек деген.
сол романтиканы стау мақсатында ғой. Мен нөлетін тұлым, мына осы қабілетім не үшін мен текст жазғанға стихотворениендей шығармашылықтар қалай шығып кетеді деп кейіннен барып түсіндім да, а бұл нәрсе ертең жұбайыңның арасын жылтып тұратын нәрсе. Оған сонда жылы сөз айту керек. Әйел адам құлағымен жақсы көреді ғой. Так что әйел адамды понимать етудің қажеті жоқ та, оған сен сүйетінің туралы ішкі сезімдеріңді айтып білдіру керек та. А еркек адамды оны жақсы көрудің қажеті жоқ, оны түсіну керек болды. Вот түсінемін десең, сол секілді соны сақтау үшін мен әр өзімнің өлеңдерімде соған арнайы сөздер жазам. Қандай керемет жауап. Қаншама қыздар, я хочу такого мужа деген сөз бар ғой, қазір хит болып жатқан. Менде осындай күйеуім болса ғой деген сөзді естіп жатқан шығарсың, өзіңде ондай комментарийлерде жазылады, иә? Өзіңізге ұқсайтын адам тауып беріңізші, ініңіз жоқ па деп жазады. Інің жоқ қой негізі? Інім үйленіп кеткен. Менен бұрын озып кеткен. Мен бірінші сұрап қояйын деймін ғой, жоқ па деген сияқты. Енді Айша сезімтал, нәзік қана бір сұлу қыз ғой шынымен де, иә, сырттан да сондай атмосферасы өзінің де жүзі жылы деп айтады ғой сондай қыздардың бірі. Оның жүрегін жаулау оңай болмаған шығар. Жоқ, қиындырақ болды негізі. Мен өмірімде біреудің артынан олай ухаживать етпеймін. Ондай количествода гүл біреуге беремін деп мен ойламағанмын шынымен. Мен ана балаларға қарайтынмын инстаграмда. Я мына жартылас не алып сондай мынандай букет ұстап алып апаратыр деп қақтым. Блин, айтады тіліңе байқап сөйле дейді да, сен біреуге осуждать етіп айтатын болсаң сол сенің басыңа келеді дейді да. Мен шынымен осуждать ететін тұғым, сендер анандай букеттерді не үшін апарып жатсыңдар, үйтіп жатсыңдар деп. Кейін әйеліммен жеке сөйлескен кезде ол маған ашығын айтты да, мен гүл жақсы көремін, маған ұнайды деді. Сөйтті да мен ғашық қылып қойды гүлге. Сонымен мен білмеймін, ай сайын там 2-3 букет, жылына бір 30 букеттей апарып тастайтын. Көшеде гүл апа сатып тұрса, соның гүлін алып кетіп қалып беріп. Андай да внимание постоянно. Ол өзі сондай адам болған екен ба, мен де соған ғашық болды. Сенде өзің тек қана оған ұнау үшін емес, өзің де соны қалап жасап. Өзім де қалап жасап кеттім соңында. Ол сен түсінесің бе, ол мені өзінің сүйікті ісіне ғашық қып қойды. Ол маған басқа призмада көрсетті да. Бекерден бекер айтпайды ғой, біреу алтыны тоғыз қып көреді, а түзу көрген адам оны алты қып көреді деп. Екеуі екі жақты призмада. И мен сол призмаға басқаша қарайтын тұғым. Ол ақшаға мысалға біз барып керек басқа нәрсе алуға болады ғой деген ойымда, енді білмеймін, мен ондай ескі мектептің воспитаннигі болған екен ба? Сондай ой болған. Иә, сондай ой болған. Бірақ оның маған көрсетіп жүзі жанған сайын, күлген сайын, ана гүлді әкеліп берсең а деп айқайлап міне эмоция шыққан кезде мен түсіндім да, а міне қажеті осы екен ғой адамға. Ол сыйлықта емес әңгіме, ол сол жердегі вниманияда. Кейін мен соның эмоциясына ғашық бола бастадым. Әрбір сыйлық берген сайын оның жүзінде күлкі пайда болып, оған керек емес ол зат, жай ғана менің көңілім да, сол көңілім бөлгеніме ол сондай қуанады. Сол үшін қиын болды басында, мен түсінбедім не істеу керек екенін, қалай ухаживать ету керек екенін, не айту керек екенін. Мен вообще топас болдым, гүл апару деген нәрсе, анан жіберу қақпайтын тұғым. Кейіннен барып түсіне бастадым қандай гүл ұнайды. Оны да білу керек. Қай жерде камера? Камераға айтайын ба? Гүл таңдарда әйелдеріңізден сұраңыздар, қандай гүл ұнатады. Айналып барып Раушан гүлдерді апара берудің қажеті жоқ. Себебі ол адам өзінің бір вкусы болады. Сөйтіп-сөйтіп жүріп қиыншылықтан өттім да, аллаға шүкір қазір екеуміз бір бірімізді жеңіл түсінеміз. Ол стадиядан өту керек секілді, ухаживать етіп көріп сынап ол саған келе ма келмей ма. Иә, қазір көріп тұрғаныңызды аллаға шүкір бақыттымын. Қандай тамаша сөздер. Аха Айша туралы айтып жатыр ғой қазір, көзі кәдімгідей мөлдіреп сондай. Шынымен де ғашықтық сезім қандай керемет, көзбен ақ білдіртуге болады. Иә, біз сен үшін қуаныштымыз. Рахмет. Иә, бірақ та енді тойды өкінішке орай өз басым тікелей эфирден ғана көрдім. Өте сондай дүбірлі кеш болды. Үйленген кісілер мен түсінеді деп ойлаймын. Ұмытылып кете ма? Көп нәрсе ұмытылып кетті. Иә, біраз адамдар шақырғам, шақырып қойып списке жазып қойып тұрып андай пригласительныйлар жетпей қалғандар болды. Кәдімгідей есімдер жазылып тұрды көп ағайындардың, оларды маған жазып жатыр да, біз ше деп мен айтамын да, қаяқтасыңдар сендер,
біз брат күтпеді, бізге кемеді, дейтті, мен айтамын, жынсындар ма, сендердің аттарың жазылып тұр ғой, міне список, міне мына списокта тұрсыңдар. Сен ұтып кеттің мен суетада оның бәрін енді өзіміз қайнатам екеуміз енді бірге арпаласып жасадық қой оны. Ол өз үлесін қосты, мен өз үлесім қостым. Мен маған көмектесіп жәрдемдескендер, Джакалип жәрдемдесті, Станислав тоже сол Джакалип менеджер, ол екеуі маған аға секілді жәрдемдесіп көмектесті. Балалардың бәрі студиядағы балдар кеп, сондай болып кетті да, и мен ана суетаның арасында жүріп-жүріп, сол күні есіме түскен адамдар болды. Залгын звондап, қақтасың келетсің ба десем, бүгін ба бүгін деп, сол секілді ренжімеңіздер, үйренген кезде түсінесін шарыстар. Арасында сенің де атың болды деп айтасалшы енді? Иә, сенің де атың болды. Әйтпесе жүргізбей қоям бағдарламаны ары қарай. Жаман сұрақтар қоямын әйтпесе. Жаңа айтып жатырмын ғой тікелей эфир деп, әлеуметтік желіде кәдімгідей сенің тойыңда отырғандай сезімде болдық. Енді той жоғарғы деңгейде өтті. Тойдан кейінгі сезім қалай? Осылай сұрақ қояйыншы. Freedom. Осындай сөзбен айтсам болады. Жеңілдік, свобода, бостандық, кәдімгідей анау. Осы күнге дейін Айша екеміздің моральны шаршап келген нәрсеміз, физически емес, моральны шаршап келген нәрсеміз сол подготовка болды. Тойға костюм, көйлек, реч дайындау, ананы жасау, мынаны жасау. И мен түсіндім, бізге еркектерге особо той қажет емес. Тойдың көркі болған осы біздің келіншектеріміз. Менің анашым, енем, қайнатам, кім, келіншегім, әйелім, Айша. Бәрі сол андай, солар жасап вайп берді, бізге кеп айтты, сіздер нан жасаңызды, нан деп. Сонымен сондай атмосферада болып кетті тойдың өзі. Дайындалу бір жылдай дейсің ғой, бірақ 4-5 сағатта. Жоқ, сенесіп ба, сенбесіздер ма, дайындалу бір 3 айда шешілді. Біз спонтанно шештік бәрін. Потому что алдыңғы жылы үйленем деген кезде, ол кезде әкемнің жылын өткізу керек болды. Дайын емес болдым өзім. Кейін осы жылға келген кезде мен өзі ойландым да, балдар да маған айтты. Джакалип та айтты Бахтияр. Жүре бересің ба? Жүрсең жүре бересің. Жүре бересің деді. Саған керек па ол деді. Дұрыс айтады. Қорықпа деді. Аллах тағала саған берекеңді береді деді. Сен үйлен деді. Аллах разылығы үшін үйлен деді. Болды. Сол сүннет амалды орында да жүре бер деді. Бәрі келеді деді. Мен білмеймін братан, қиын ғой. Нақта кімнен деп поддержка сұрайым деп сұрап ойлап жүрген кезде сондағысы Аллах тағаланың маған беріп қойған жолының жеңілдігі менің окружением маған жәрдемдесіп менің абыройымды көтеріп берді Аллахтың қалауымен. И мен сол жерде кешегі тойда сол әрбір присутствующий адамға өзі болмай бірақ өзінің орнын жоқтығын білдіртпеген адамдарға мен шляпамды былайынан шешемін. Ол особенности менің өзім халифім деп айтамын да бастығым ғой. Джакалипке, Станиславқа өте үлкен рахмет. Олар болмаса мен ана жерде сәл мүмкін сынып қалар да ма едім деп ойлап қоямын моральны. Бірақ моральны поддержка берді, былай да поддержка, алла шүкір. Сенің енді өнердегі ағаң деп айтсақ болады Джакалипті, иә? Кәдімгідей. Опыты да үлкен ол кісінің. Мен пір тұтам деп айтпаймын, мен оны ұстаз көремін. Себебі көп айтады адамдар, сен сахнада жүргенде сөйлеуің, айтуың, әңгімелесуің, кейде дауысың да құсап кететіні, сол Бахтиярға құсайды дейді Джакалипқа. Мен айтамын да, сіздер 2000 білсеңіздер, 2010-дан бастап, 2009-дан даже мен Бахтиярды тыңдаймын. Джакалип десе, мен постоянно наушнигімде соның өлеңдері жүретін деймін. И қалай ол маған ұстаз болмайды, кейін 10 жылдан кейін мен жұмысқа жатыр, кеп поддержка беріп жатыр, маған сені жатыр. Қатты қалағансың ғой сен. Мен іштей маған айтты, сен ішіңде болған дейді да, сен соны істегің келеді деп. Получилось так, что человек, которого ты слушал, дейді, взял тебя на работу, дейді да. Бірге жұмыс жасайсың, бір лейблдан. Саған өзінің ақылын береді, и мен Алла санасы шүкір ондай. Осы кезде көрермендерге не айту керек? Қандай мотивация? Өздеріңізге сеніңіздер, ешқашан сенуден үміттеріңізді үзбеңіздер. Потому что үмітсіз шайтан деп айтады. Мен де өзім ойлаймын, егер үмітімді үзіп қойшы деп тастайсам, мен қазір сахнада осындай өмірде болмас болдым. Сен студия фестиваль Алматыда өнер көрсетпейтін едің бұйырса. Ал қазір Алла қаласа екісіне осы қыркүйектің центральный стадионда өстіп, мен үшін ол абырой. Үлкен кештің бір хедлайнерлердің бірі боласың бұйырса. Аллаға шүкір.
Я был да люкин мертвее, бирса менде ол жерде, өнер көрсетем, бірақ жүргізуші ретінде, сол үшін мен ойымша бұл ұмытылмас бирса кеш болады. Енді біз жаңа сенің тойың жайлы айтып жатырмыз. Бір емес, үш бірдей тойларың өтті. Бұл кімнің идеясы болды? Бұл отбасымыздың идеясы болды. Арада ұрыс-керіс болмас үшін, түсінік болу үшін. Үлкен, сосын біздің үлкен кісілер, сәл өзі жас келіп қалған кісілер болды. Келе алмайтын кісілер болды, енді соларға жеңілдетейік деп жасадық. Енді шығыны да аз емес қой. Солай ғой. Білмеймін, шүкір, бәрі қатты мынандай болып көрінген шығар, бірақ ондай шығын кеткен жоқ ол жерде. Қарызға батқан жоқсың ғой ең бастысы. Аллаға шүкір. Бәрі шешіліп, бәрін бірдеңе алып айтып отырмын ғой. Командама, бауырларыма, достарыма шүкір. Бәрі реттестіріп берді. Енді негізінде шара бір әрбір деталіне мән беріліп жасалған сияқты. Бізге мысалы көрермендерге солай көрінді. Бір қаражат көп жұмсалған сияқты. Ұйымдастыру жағы да өте жоғары деңгейде өтті. Кім алды сол инициатива? Я, организация жағын. Бұл менің енем кірісті оған. Ол кісі өзі организацияда өте мықты. Айшаның қайнап кесе ол алматылыққа кірісті. Менің анашым жеке чемпионттың тойын алып шықты. Мен анашыма келіп айттым да, ойыңызға келген жасай беріңіз, қалай представляете, қалай көресіз, қалай көресіз, бұл сіздің той дедім. Бұл менің тойым емес, анашым, бұл сіздің тойыңыз, бұл сіздің абыройыңыз болу үшін мен қолымнан келгенше жасаймын дедім. Сөйтті да, анашым болды деді, анашым полный Шымкентті ұйымдастырды. Құдаларым бәрі қуанып, рахмет айтып кетті. Алматыдағыны ұзатуды Айша өзі жасатты, үлкен тойды біз енді общий семья болып жасадық. Барлығы бірлесе жасалған той. И мен түсіндім ол не үшін болған екен. Араларын жылту мәселесінде. Аллах бекерден бекер олай жасатқызған жоқ бізге. Қазір Аллаға шүкір екі отбасы бір-бірімен былай. Сіңісіп кетті. Бір-бірін түсінді, бір-бірімен жеке звондап сөйлесе алады. Маған бірінші победа сол болды. Басқасы... Дұрыс айтасың. Енді көпшілік бұл тойды жыл тойы болды деп жатыр. Сол сөзбен келісесің бе? Енді мұндай тойды біз көрген жоқпыз. Осы тойдың шынымен де үлкен бір жаңалығы болды деп айтсақ болады. Біз қарапайым халықпыз, қолымыздан келген жасадық болды. Халық өзі оценка беріп, біз олардың оценкасын жасамадық. Мен әйелім күліп, қуанып, бір рет болатын той ғой. Бір рет қуанып, бойына келген істесін болды дедім. Сонымен жабылсын осы тема дедім. Бұйырса 2 қыркүйек күні орталық стадионда өтетін Кок студия фестиваль Алматыда өнер көрсетесің. Әлемдік бренд күздің ең басты музыкалық мерекесіне тек топ әртістерді ғана шақырып жатыр. Осын сүскенде қалай қабылдадың? Қуандық. Өте қуандық. Мен ойландым. Е, Аллахым, рахмет саған. Кока-колан ішіп, мен өзім жақсы көрем Кока-колан. Балаларда білетті, баночный наламды, халадинг толтырып тастаймын соны. Айтады, не іше бересің, маған ұнайды деймін да Кока-кола. Газировка ішпеймін, білмеймін өзіме, дәмі де келеді деп сөйтіп маған кеп айтып тұр ғой. Осылар бізге шақырыватыр осындай деп мен айтамын, капец, қандай мысли материализуется деген рас екен, жақсы ойлап жүру керек екен да. И мен ойлағанмын сондай деп, осы Кока-коламен қалай болады екен, жұмыс істесек деп, әшейін ой тастай салам, қалай болады екен деп. И сөйтсем твизи келіп тұр ғой маған, Руслан, осындай предложение бар деп. Біз жасаватырмыз деп сонымен қазіргідей көзім шок болып қалдым, Аллаға шүкір деп. Енді бұл фестивальде қандай тректерді шырқайсың? Жаңа әндер бола ма? Көреміз, иә, жаңа әндерді көрсетемін деген ойдамын, потому что қазіргі уақытта халық мен солай танып алды. Аха, концерт берсе обязательно жаңа өлеңдерін айтады, шықпаған өлеңдерін көрсетеді деп. Мен айтатынымды, так что қалмаңыздар еще концерттерден. Қандай өлең айтатынды айтпай ақ қояйын, бірақ халық білетін өлеңдерде болады, тек халық білмейтін өлеңдерде болады деген. Вау, эксклюзивті түрде өлең көрістім. Бахтияр Мамедов, яғни Джахалиптің продюсерлік орталығындасың. Баха, сенің бастығың, тәлімгерің, серіктесің. Кок студия фестиваль Алматыда да бір сахнада өнер көрсетесіңдер, бұйырса. Енді екеуіңнен фит күтеміз ба? Негізі ойда бар. Бір фит шығарып қоғамыз, оны-ана. Аллаға шүкір жақсы прослушивание жинап берді бізге. YouTube-тің өзіне бір 10 миллионнан астам бір жылдың уақытында. Қазір бір ой бар, тағы бір Бахтияр мен жаңа көрсетеміз деген. Бірақ ол
музыкальный процесс қазір мен сізге қабылай там. Я. Былай болып қалуы мүмкін. Немесе қазір сізге іштеңе демеймін, екі күннен кейін өлең шыға салады. Сондай секілді. Бірақ сонда да фестивальға келетін тыңдарманға бір кішкентай спойлер болсыншы, қандай қызықтар болады? Біз өте ұзақ дайындаған әнді көрсетеміз деген ойдамыз. Себебі ол әнді біз Бақтияр екеміз 2019 жылы басқа мемлекетте жазып оралған болатын тұғымыз. Сол кезде екеміз танысып бірге алғашқы істеген жұмысымыз, оны әлі ешкімге көрсеткен жоқ. Біз ол жұмысқа мен сондай ғашықпын, Айшаға ғашықпын, ондай ғашықпын. Себебі ол жұмысқа Бақтияр кірісті, ол жұмысқа Дима гитарасымен кірісті. Бәрі қандай команда болды, ол жерде хор бар. Қызық болады деген ойдам, ертең көрсетуге тырысам, алла жаса. Мен де асыға күтудемін, жақсы интрига жасап қойын, екінші қыркүйекте енді асыға күтетін болам. Кока-кола бірнеше жылдан бері пластик қалдықтарын қайта өңдеу, ауыз суды үнемдеу сынды жаһандық мәселелерді қолдайды. Эко тақырып саған және де Айшаға қаншалықты құнды? Айша қатты қарайды ондайға. Мен бағана айтқандай ғой, стараюсь не мусорить деп айтайын. Қоқыс тастамауға тырысасың. Мен біреуге ақыл үйреткеннен емес, өзімді тәрбиелегеннен бастадым. Дұрыс айтасың. Даже элементарно там бірдеңе жеп болдым ба, оны қағазға тастап барып урнаға тастау деген нәрсені. Кейде болады андай. Бала болған екен, еркек болған екен ба, біз сәл андай ленивыйміз ғой, кейбір нәрсені істемей қоясамыз, қазір бүйтіп қоямыз да болды, ұмытып кетеміз сол жерде. Сондай нәрселерді жұмыс істеп, пластик деген нәрсе өте вредный ғой. Әрине. Бала шағаларыңыз бар, одан бөлек майда ұшып баратқан жәндіктер бар, олар неприятны. Бәрі бір-біріне байланысты. Айша ондайға қатты қарайды. Бірдеңе жасасам істеме, ананы жасамады, болды, мен контролер өтеп жүреді. Мы стараемся не сорить жүрген жерімізді, өзіміздің атымызды жинап кетуге. Тамаша. Аха, енді Ревенюста керемет дәстүр бар. Біз сатылымда жоқ билеттерді сыйға тартамыз. Бүгінгі жеңімпазды анықтауға сен өзің жәрдемдессең, маған кішкене көмектесіп жіберсең, ол үшін сенің тарапыңнан көрерменге өзің немесе шығармашылығың жайлы бір сұрақ болса, мархабат. Менің «Скоро я прилечу» деген әнім қай жылы жазылып шықты и сол жазылған нәрсем рас па, өтірік па? Дұрыс жауапты өз аузынан естік. Оның ішіндегі рас нәрсе, мен 2017-те өзімнің... 2017? 2017 жылы бір қызға, мұндай, балалық ғашық болып, сонда басқа мемлекетке кетіп қалып, сол жақта айырылысып кеткен болатын тұғым. И сол қызға жазылған өлең болатын тұғым. Мен қызға барған жылым 2017, жазылған жылы 2018-дің аяғы мен 19-дің басы. Сол кезде шықты ол өлең. Мен қайтып келдім да... Ендеше 2019 деп айтайық. Иә, 2019 деп айтсақ болады. Бүгінгі біздің бағдарламамыздың қонағы болған сүйікті әншілеріңіз, менің сүйікті әншім. Аха, өнердегі досым, өмірдегі досым. Әрқашан өнерде де, өмірде де жолың болсын деп. Амин. Тілеймін саған. Рахмет, ана. Ал құрметті көрермендер, біз осындай жақсы вайппен бағдарламамызды аяқтаймыз. Бізбен бірге болғандарыңызға рахмет. Келесі кездескенше, сау болыңыздар. Сау болыңыздар.